1996 жылы 13 наурызда еліміздің ғарыштық ілімдерін насихаттап жүрген ғалым эзотерист Валерий Анатольевич Запредельный «Жас Алаш» газетіне берген сұхбатында былай деген: ғарышта құрбандық заңы бар. 1986 жылы желтоқсанда отан үшін жігіттер мен қыздар өздерін құрбандыққа шалды. Олардың төгілген қаны жай қан емес, Қазақстанға төніп тұрған қауіп-қатер мен қасіретті алып кетті деген. Сөйтіп бейбітшілік пен тәуелсіздікке жол ашты. Басқа республикаларда қан төгіс болғанда біз бейбіт өмірге көштік. Кімдегім бізге қол сұқса, солар үшін қаһарға ұшырайды деген. Иә, рас. Олар тек елге емес, басқа республикалар егемендігін алуға жол ашты. 1986 жылы желтоқсанда Алматыда бұзақылар, наркомандар мен алқаштар көтерілді деген пәле жаламен Мәскеу бұрқасын 86 операциясын жабдықтады. Баскесер әскери әдейі жабдықталған альфа группалар үшін Алматы әскери полигонға айналды. Бұл операцияға Свердловскіден 225, Челябіден 203, Фрунзе 100, Ташкенттен 300, Тбилисиден 450, Новосібірден 203 әскер мен милиция тартылды. Ақжелкен журналындағы Серікбол Хасанның 1986 жылы ішкі істер министрі саяси бөлім басшысы генерал Мұрат Дүйсенболы Қалматаевпен өткізген сұхбатынан: Брежнев алаңына барсам, солдаттар қазақтың қыз жігіттерін соққыға жығып, шашынан сүйреп, шешіндіріп, көк мұзға отырғызуда. Орнынан тұрғандарды дубинкамен ұрады. Осындай озбырлыққа шыдамай, Мәскеудің генералдарымен қарсыласып тоқтатуды талап еттім. Орталық партия комитетінің екінші хатшысына жолығып, мынау не сұмдық, тоқтатыңыз, фашистер бұлай істемейді, бұлар кінәлі болса заңмен соттайық, тоқтатыңыз деп бұйрық берсем, сонда екінші хатшының айтқан: үйіңе барып бұларға жаның ашса, көрпе жастық әкел дегенде, 40 коммунист болған мен, ол бишаралардың кім екенін коммунистік партияға деген сенім үзілді. Маған бас қолбасшы былай деді: олар 400-ге жуық солдаттар мен милиция қызметкерлерін соққыға жықты, сол туралы радиодан хабарлама бер деп тапсырды. Мәнсін растығын білейін деп госпитальға бардым. Бас аяқ қолдарын байланған солдаттар жатыр екен. Қолы сынған солдатқа қалам беріп едім, шап беріп ұстады. Дәрігерді шақыртып: мына қолы сынған солдаттың қалай саусақтары жұмыс жасап тұр, рентгендерін әкеңіз деп бұйырдым. Рентген жоқ болып шықты. Бас аяқ қолдарын шешсем, гипс түгілі жарада жоқ, өтірік жатқызған бәрін. Не деген сұрқия саясат деп, сол түні бәрін госпитальдан шығардым. Колбиннің өзі шақыртып: мен сені құртам деп, сотсыз бұйрықпен Ауғанстанға соғысқа жіберген еді. Заң тұрғысында соғысқа тек 35 жасқа дейін баруға мүмкін. Міне саясаттың қулығы. Мен 50 жастағы генерал қазақ ауғанның ең қиын нүктесіне түстім. Ауған соғысында жүргенде ауған генералмен кездесіп, біраз әңгімелесіп, кейін жауыммен дос болдым. Ауған генералының сыйлаған сондай, бірде қойдың басын үйітіп маған сыйға тартты. Осы достықтың арқасында пайда жоқ соғыста талай мұсылмандарды өлімнен аман алып қалып, отанына қайтардым. 1989 жылы соғыстан аман қайтып елге оралдым. Сол 86-ның ызғары талайды жалмап, талайдың тағдырына жара салды. Генерал Мұрат Дүйсенболы Қалматаев еліне аман есен келгеннен кейін «Дорогу осилит идущий» атты кітабын жазды. Ел үшін туады, ел үшін өледі. Мұрат ағамыздай батырды ұрпаққа таныстырыңыз ағайын. Жинақтаған Бауыржан Сатыбалдыұлы. Оқыған Қуат Ахметжанов.